Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, бүгін босанудан кейін әйел адамның жыныстық қатынасқа құштарлығының төмендеуі туралы әңгіме жүргіземіз. Неге әйел адамда босанғаннан кейін жыныстық қатынасқа құштарлықтың төмендеуі жүреді? Біріншісі ол, яғни әйел адам бірінші босанған кезде қатты стресс алады, өте ауырсыну күші өте жоғары болғандықтан әйел адамда қорқыныш сезімі болуы мүмкін. Ол бір. Екінші, әйел адамның яғни жыныс жолдарының жыртылулары болуы мүмкін. Яғни босану кезінде жыртылулары болуы мүмкін. Сонымен қатар, яғни бала шықпаған кезде кейде акушер-гинекологтар эпизиотомия жасайды, яғни кішкене скальпельмен кесіп баланың шығуын жеңілдетеді, содан болуы мүмкін. Сонымен қатар, бірінші бала босанған кезде әйел адамның өзінің ағзасында әртүрлі гормональды перестройка жүреді. Яғни әйел адам босанғаннан кейін әйел адамның бүкіл ағзасы, бүкіл миы, яғни осы баланы аман сақтап қалу, яғни аналық әртүрлі гормондар бөлініп, содан да болуы мүмкін. Және тағы бір себеп, яғни әйел адамның өзіне деген сенімсіздігі болуы мүмкін. Ол босанғаннан кейін денесінің өзгерісі, бұрынғы, яғни белі бұрынғыдай қыпша бел емес, да, артық салмақ бар, терілер жыртылған болуы мүмкін, сізден ұялуы мүмкін, да, сізден өзінің денесіне өзі көңілі толмай, өзін бір өзгергеніне өзін кінәлі сезінуі мүмкін, өзіне сенімсіз болып, бір жағынан сондай да әртүрлі психологиялық осындай тұрғыдан болуы мүмкін. Сонымен қатар, яғни әйел адамның шаршауы, әйел адам яғни босанғаннан кейін оңай емес қой. Үлкен дәретке шығу да қиындайды, кіші дәретке шығу да қиындайды, бала жылайды, түнмен ұйықтамайды, яғни шаршап, эмоционалды және физикалды шаршауы болуы мүмкін. Ол кезде әйел адамға 2-2 жарым айдай демалыс керек, шамаңыздың келгенше көмектесіп, жеңілдетіп, сосын әрқашан әйел адамға жылы сөз айту керек, әсіресе жұбайы қолдау керек, өзіңіздің сезіміңізді сөзбен білдіру керек. Себебі әйелдер құлақпен жақсы көреді. Сіз егер айтсаңыз, мен сені қандай барсың, солай қабылдаймын, кез келген күйде ешқандай уайымдама. Себебі әйел адамның бүкіл ағзасы қайта қалпына келуіне 2 жыл уақыт кетеді. Ол оңай емес, әртүрлі гормоналды өзгерістер болды. Сондықтан кей кезде әртүрлі гормондардың өзгерісіне байланысты да әйел адамның көңіл күйінің жоғарылауы, түсуі болуы мүмкін, кейде жасырын депрессия болуы мүмкін әйел адамда. Осының бәрі толықтай әсер етеді. Тек қана бұндай жағдайда тек қана яғни айналадағы адамдардан қолдау, жылы сөз керек. Егер шамаларыңыз келгенше әйел адамға көмектесіп, қолдау беріп, жылы сөздеріңізді аямай, арасында мақтап, баланы кейде қарап, бірге может арасында кейбір бірге бір серуенге шығу, коляскан алып бірге серуендеп сөйлесіп, иә, сол да көмектесуі мүмкін. Сау саламатты болыңыздар, ауырмаңыздар. Сіздермен болған Бегім Талапқызы. Егер сұрақтарыңыз болса, жазып өтіңіздер. Және менің каналыма жазылыңыздар. Болашақта бұдан да құнды сіздерге ақпарат беруге тырысамын. Егер сұрақтарыңыз болса, жазып өтіңіздер. Әрине, сол сұрақтарға байланысты сіздерге жауап беруге тырысамын. Менің мақсатым Қазақстан азаматтары бәрі денсаулығы мықты, эмоционалды және физикалық жөнінде денсаулықтары мықты ғұмыр жастарын ұзартқым келеді. Және нағыз бақытты отбасы болғанын қалаймын. Сау саламат болыңыздар.